Саламатсыздарма, құрметті студенттер, назарларыңызға 5-ші дәріс. Галилейдің салыстырмалы принципі. Қарастырылатын сұрақтарымыз инерциалдық санақ жүйесі, Галилейдің салыстырмалы принципі. Динамиканың негізгі ұғымдарының бірі ол инерциалдық санақ жүйесі болады. Ал негізгі заңдарының бірі Галилейдің салыстырмалы принципі. Бізге белгілі, бір дененің қозғалысын сипаттау үшін, ол дененің қозғалысын басқа денеге қатысты қарастыруымыз қажет. Осы соңғы денелермен байланысқан координаттар жүйесін санақ жүйесі деп атаймыз. Тәжірибелердің көрсетуіне қарағанда, денелер қозғалыстарының заңдылықтары әртүрлі санақ жүйесінде әртүрлі болады. Мысалы, кез келген бір санақ жүйесін алатын болсақ, осы санақ жүйесіне қатысты механикалық қозғалыстың ең қарапайым түрлерінің заңының өзі күрделі болып көрінуі мүмкін. Сондықтан денелердің қозғалысын сипаттау кезінде санақ жүйесін таңдап алудың өзі ерекше жағдай. Осындай санақ жүйесін таңдап алуды кеңістік пен уақыттың симметриясымен байланыстыруға болады. Кез келген санақ жүйесіне қатысты кеңістіктің біртектілік және изотроптық қасиеттерімен уақыттың біртектілік қасиеті орындалмауы мүмкін. Сондықтан жалпы алғанда біздің қарастыратын санақ жүйесінде кеңістік пен уақыттың жоғарыда келтірген қасиеттері орындалатындай болу керек. Мұндай санақ жүйесінде материалдық нүкте өзінің тыныштық немесе бір қалыпты түзу сызықтық қозғалыстағы күйін сақтайтын болады. Мұндай санақ жүйесін инерциалдық санақ жүйесі деп атайды. Сонымен инерциалды санақ жүйесіне анықтама беретін болсақ, инерциалдық санақ жүйесі дегеніміз ол тыныштықта тұрған немесе бір қалыпты түзу сызықты қозғалыстағы санақ жүйесін айтуымызға болады. Егер санақ жүйесі үдемелі қозғалыста болса, онда оны инерциалдық емес санақ жүйесі деп атайды. Табиғатта инерциалдық санақ жүйесі болмайды. Бірақ оған жақын болатын гелиоцентрлік санақ жүйесін атауға болады. Ол бас нүктесі күннің центріне орналасқан, ал координаттар өзі жылжымайды деп есептелетін үш жұлдызға бағытталған санақ жүйесі. Ал бас нүктесі жердің центріне орналасқан санақ жүйесін геоцентрлік санақ жүйесі деп атаймыз. Осы негізгі инерциалдық санақ жүйесіне қатысты көп деген денелер бір қалыпты түзу сызықты қозғалыста болуы мүмкін. Осыдан келе, осындай көп деген инерциалдық санақ жүйесінде де механикалық қозғалыс заңдарының түрі бірдей болады ма деген заңды сұрақ туындайды. Бұл сұраққа Галилейдің салыстырмалық принципі жауап береді. Бұл принцип былай тұжырымдалады. Механикалық қозғалыстың барлық заңдары кез келген инерциалдық санақ жүйесінде бірдей болады. Сонымен Галилейдің салыстырмалық принципі инерциалдық санақ жүйелерінің бір-біріне пара-пар екендігін көрсетеді. Математикалық түрде оны былайша тұжырымдайды. Механикалық қозғалыстың барлық заңдары бір инерциалдық санақ жүйесінен екінші инерциалдық санақ жүйесіне көшкенде коварианты болады, яғни формаларын өзгертпейді. Мұны дәлелдеу үшін релятивистік емес механикадағы денелердің бір-біріне әсер еткен уақытының барлық санақ жүйелерінде бірдей болатындығынан пайдаланамыз, яғни t'-қа тең. Енді екі санақ жүйесін қарастырайық. К және К'. К деп отырғанымыз қозғалмайтын К' қозғалыстағы санақ жүйесін. Осы екі санақ жүйесінде М нүктесін қарастырайық. Яғни мұнда OMO' векторлық үшбұрышынан суреттен көріп отырғанымыздай бірінші теңдеуді жазуымызға болады. Яғни R радиус векторы R' плюс үлкен R нөлі бой.
мындағы r үлкен r нөлевой векторымыз, яғни жылдамдықпен, v жылдамдықпен қозғалатын. V векторы көбейтілген уақытқа тең екендігін көруімізге болады. Егер бастапқы уақыт мезетінде k және k-штрих жүйелерінің бас нүктелері бір нүктеде орналасқан және k-штрих санақ жүйесінің қозғалысы бір осьтің бойымен бағытталған болса, мысалы OX осьі деп алайық, онда бірінші өрнекті осьтерге проекциялай отырып, мынадай өрнекті алуымызға болады. Яғни X деп отырғанымыз X' плюс R X0, Y'ке тең, Z Z'ке тең, T T'ке тең. Яғни мындағы X, Y, Z, T деп отырғанымыз K санақ жүйесіндегі координаттар, сәйкесінше X', Y', Z', T', K' санақ жүйесін сипаттайтын координаталар. Яғни кеңістіктік үш координаты және уақыттық координаты деп отырғанымыз. Осы екінші өрнекпен анықталатын теңдеулерді Галилейдің координаттық түрлендірулері деп атайды. Немесе Галилей түрлендірулерін топтастырып жазатын болсақ, тура және кері жағдайдағы мынадай түрде жазуымызға болады. Яғни мында бірінші бағандағы жазылғанымыз бұл X K жүйесінен K' санақ жүйесіне өткендегі координаттардың түрленуі. Екінші жағдайы K' санақ жүйесінен K жүйесіне өткен кездегі кеңістіктік және уақыттық координаттардың түрленуі болып табылады. Яғни мындағы V K' санақ жүйесінің шартты түрде қозғалмайтын K жүйесіне қатысты жылдамдығын білдіреді. Бірінші өрнектен уақыт бойынша туындалып, нүкте қозғалысының жылдамдығын былайша анықтауымызға болады. Яғни V жылдамдығымыз біздің бұл K санақ жүйесінің жылдамдығы, V' K' санақ жүйесіне қатысты жылдамдық және В нөлевой деп отырғанымыз K' жүйесіне, K жүйесіне өткен кездегі жылдамдық, салыстырмалы жылдамдық. 1905 жылы Эйнштейн өзінің жалпы салыстырмалық теориясын ашқаннан кейін осы теорияның негізінде Галилейдің салыстырмалық принципін қарастыра келіп, бұл принциптің тек қана механикалық қозғалыстың заңдарына ғана емес, табиғатта кездесетін барлық қозғалыс заңдары үшін де дұрыс болатындығын дәлелдеген. Галилейдің салыстырмалық принципін Эйнштейн былайша толықтырған. Кез келген инерциялық санақ жүйелерінде физиканың барлық заңдары бірдей формада өтеді. Басқаша айтқанда, Галилейдің салыстырмалық принципін жылулық қозғалыстарға да, жарық қозғалыстарына да, басқа да қозғалыс заңдарына қолдануға болады. Сондықтан Галилейдің салыстырмалық принципі бүкіл табиғаттың фундаментальдық принциптеріне жатады. Яғни Галилейдің салыстырмалық принципі табиғаттың негізгі қасиеттерін бейнелейді. Инерциялық санақ жүйесінің бір қалыпты түзу сызықты қозғалатындығын, немесе тыныштықта болатын, осы санақ жүйесінде жүргізілетін механикалық тәжірибелер арқылы көрсету мүмкін емес. Тек біз осы Галилейдің салыстырмалық принципі арқылы бейнелей аламыз. Галилейдің түрлендіру кезінде өзгеріссіз қалатын шамалар бар. Мұндай шамалардың бірі үдеу. Яғни бір санақ жүйесінен екінші санақ жүйесіне өткен кезде өзгермей қалатын шамаларды инвариант шамалар деп атайды. Яғни мында инвариант шаманың бірі үдеу. Яғни үдеу Ньютонның екінші заңына қатысты да, мына жерде біз өрнекті қарап отырсаңыздар, Ньютонның екінші заңынан үдеуді анықтап отырмыз. Осы жерде үдеу бір санақ жүйесінен екіншісіне көшкен кезде инвариант болып қала беретіндігін
көруімізге болады. Яғни, сонымен қатар, классикалық механиканың негізгі варианттарының арасында кеңістіктік интервалды жатқызуға болады, инвариант шамаға. Яғни, интервал деп отырғанымыз кеңістіктік. Бұл екі кеңістіктегі екі нүктенің арақашықтығы. Яғни, K және K' санақ жүйелерінде осы кеңістіктегі екі нүктенің арақашықтығы да өзгеріссіз болып қалады екен. Яғни, бірінші нүкте мен екінші нүктенің аралығы деп алынған дельта L. Яғни, сәйкесінше координаталардың екі санақ жүйесіне қатысты, екі нүктеге қатысты айырымдарының квадраты интервалын алуымызға болады. Классикалық механикада инвариантты емес шамаға жылдамдық жатады. Яғни сонымен үдеу және интервал бізде инвариантты шама болатын болды, ал инвариантты емес, яғни өзгеретін шамаға координаталар мен жылдамдықты жатқызамыз. Яғни жылдамдықты қосудың классикалық заңы бойынша жаңа да бұл өрнек алдыңғы жағында да айтылып кетті. Мына түрде жазылады. Салыстырмалық принцип мен Галилей түрлендірулері классикалық механиканың негізін құрайтын абсолютті кеңістік пен абсолютті уақыт жайында көріністі бейнелейді. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет.